Сәлем, бүгінгі біздің тақырыбымыз қош келдіңіз. Бүгінгі сабақта өтетін жаңа сөздеріміз. Бұл жер үй. Бұл көп қабатты үй. Бұл жатын бөлмесі. Бұл балалар бөлмесі. Бұл қонақ бөлме. Бұл ас үй. Бұл жуынатын бөлме. Бұл дәліз. Ендігі тапсырма. Бұл жер үй ме? Иә, бұл жер үй. Бұл қонақ бөлмесі ме? Жоқ, бұл ас үй. Бұл дәліз бе? Иә, бұл дәліз. Бұл балалар бөлмесі ме? Жоқ, бұл жатын бөлмесі. Енді мекенді білдіретін сөздермен танысайық. Мысық қораптың ішінде, үстінде, артында, жанында, астында, ортасында, алдында. Ендігі тапсырма. Мысық қораптың астында ма, үстінде ме? Иә, мысық қораптың астында. Мысық қораптың алдында ма, ішінде ме? Дұрыс, ішінде. Мысық қораптың артында ма, жанында ма? Иә, артында. Мәтінді мұқият тыңда. Сәлем, менің есімім Аян. Мен жер үйде тұрамын. Менің үйім 2 қабатты. Бірінші қабатта ас үй және жуынатын бөлме орналасқан. Ал екінші қабатта балалар бөлмесі және жатын бөлмесі бар. Ас үй жататын бөлменің астында. Ал балалар бөлмесі жуынатын бөлменің үстінде. Сұрақтарға жауап бер. Аян көп қабатты үйде тұра ма, әлде жер үйде ме? Иә, Аян жер үйде тұрады. Аянның үйі неше қабатты? Дұрыс айтасың, Аянның үйі 2 қабатты. Ас үй балалар бөлмесінің астында ма? Жоқ, ас үй жатын бөлмесінің астында. Жаңа сөздермен таныс болайық. Бұл мейрамхана, супермаркет, саябақ, кітапхана, аурухана, қонақ үй, жанармай бекеті. Ендігі тапсырма. Бұл саябақ па? Иә, бұл саябақ. Бұл кітапхана ма? Жоқ, бұл аурухана. Бұл мейрамхана ма? Жоқ, бұл жанармай бекеті. Келесі тапсырма. Қонақ үй кітапхананың артында ма? Жоқ, қонақ үй кітапхана мен мейрамхананың ортасында. Супермаркет жанармай бекетінің жанында ма? Иә, супермаркет жанармай бекетінің жанында. Видеоға мұқият қара. Неге осы талпынғаныңда жетер? Мен барып кітапханадан қызықты кітап алып келейін. Ұйықтар алдында жақсы әңгіме оқиық, жарай ма? Табылған ақыл. Ендеше қазір келем. Хайди кітапты қайдан алады? Дұрыс, кітапханадан. Қырмызы. Өтінем.
Qırmızı. $15. Көп рахмет. Рахмет. Ник 15 долларға қайдан зат сатып алды? Дұрыс, супермаркеттен. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау бол.